Енді бүгінгі өтетін тақырыбымыз ерекше болып тұр. Мына көздеріңіз көргендей суды мен ыдысқа құйып сіздерге таратайын. Иә? Міне, топқа бөлініп алды. Енді міне қараңыздаршы, осы ыдыстарға. Қарасаңыздар ішінде су бар. Иә? Енді сұрақ мынандай. Мына су сіздерге бөлінгенде әділетті тең дәрежеде бөлінді ма? Жоқ. Біреуімізде көп, біреуімізде орташа, біреуімізде мүлде аз. Міне бүгінгі тақырыбымыз да осы су тақырыбында болмақ. Міне байқасаңыздар, алдарыңыздағы су әлем бойынша да осылай әділетті бөлінбеген болады. Бұл тұщы судың көлемі. Енді бүгінгі ақпаратта біз соны толық мәлімет ала алады екенбіз. Қазір сіздердің назарларыңызға мына видеоны тыңдаңыздар. Сәлем анализге оқушылар. Менің есімім Жансая. Бүгін мен сіздерге су туралы біраз ақпарат берейін боламын. Мұқиятта лаурен бактерияның берген информациясын ортаға отырды. Су тіршілік негізі. Су біздің өміріміздегі ең маңызды заттардың бірі болып табылады. Ол барлық тірі организмдердің судың ішінде адамдардың, жануарлардың және өсімдіктердің өмір сүру үшін аса қажет. Су болмаса жер бетінде ешқандай өмір болмас еді. Су қай жерде кездеседі? Ол өзендерде, көлдерде, теңіздерде, мұхиттарда және жер астында орналасқан. Әлемдегі бар. Ол бар. Қандай мақсатқа қол жеткізуіміз керек? Міне алдарыңызда тұр, иә? Су тақырыбы бойынша мәтіннің негізгі және қосымша детальді ақпараттарын анықтап, деректерді не істейміз? Графиктік мәтін, яғни диаграмма, кесте, сызба түрінде не істеуіміз керек? сөйлемдегі есімдіктің қызметін түсіну, есімдіктегі зат есім, сын есімнің орнына қолдануды не істейміз? Меңгереміз. Міне бұл біздің сабағымыздың мақсаты осы екен. Осы мақсатқа қол жеткізуді. Жаңағы мәтінді сіздер тыңдадыңыздар, түсіндіңіздер. Міне алдарыңызда қараңыздаршы, жаңағы мен әділетті бөлінді ма деген. Мынау бізде әлемдік карта, иә? Қарап отырсаңыздар, мына көк түсті барлығы су. Бірақ бұл қолданысқа тұщы су ма? Адамға ауыз су емес, адам байланатын таза су емес. Бірақ су көлемі құрлықтан гөрі судың көлемі молырақ екен, иә? Оның ішінде енді біздің қазақ еліміздің картасынан көрсек, иә, бізде де мысалы көк түсті судығы. Бізде Қазақстанда негізі қарап отырсаңыздар, су көлемі мол екен. Иә, бізде аз екен, көрдіңіздер ме? Міне, енді бүгінгі сабақта осы судың да сұрауы бар демекші, сол су тақырыбындағы әрі қарай білімімізді жетілдірейік. Жақсы. Енді бірінші тапсырма. Бірінші тапсырма сіздерде мынандай болмақ. Алдарыңызда міне топқа бөліндім, иә? Алдарыңызда ақпарат тұр. Міне ақпараттар. Детальді ақпарат бірінші топ қандай ақпаратты анықтаймыз? Негізгі. Екінші топ қосымша. Үшінші топ детальді. Жаңағы ақпараттарды тыңдадық. Енді алдарыңызда да ол ақпарат қосымша берілді. Алдарыңызда жатыр сол ақпараттарды қарап отырсаңыздар. Енді маған осы ақпараттарды мынаға түсіресіздер. Түсінікті ме? Бұл түсіру міне ақпараттарыңыз. Осыға жазып түсіресіздер. Мен сіздерге небәрі 2-ақ минут берем. Ал, жазыңыздар. Кеттік, бәріміз бірлесіп отырып. Ал, 2 минут уақыт кетті. Міне, ал. Дескриптор міне балдар. Осыға қарап отырып, жұмыс жасаңыздар. Ұмытпаңыздар дескрипторды. Уақыт аяқталып қалды, балалар. Ал болдық. Міне 2 минут уақытымыз аяқталды. Жақсы. Енді бірінші топ бізде негізгі ақпарат. Қандай негізгі ақпарат? Дескрипторды естеріңізге салып алыңыздар ғой, иә? Естеріңізге сақтаңыздар. Түртіп алыңыздар немесе өздеріңізге. Ал енді бірінші топтан оқыңызшы. Бір ақпарат оқыңызшы. Бір негізгі ақпарат.
Жақсы. Қанағаттанамыз ба? Ол бізде қосымша ақпаратқа жата ма екен? Жақсы. Үшінші топ. Су күнделікті өмірде қолданады. Біреу жоғары екен. Енді қараңыздар. Міне, енді жаңағы кері байланыс берейікші. Мәтінді түсіндік пе? Түсіндік. Бірінші топ негізгі ақпаратты анықтады ма? Жақсы. Екінші топ қосымша ақпаратты анықтай алды ма? Қанағаттандық, Үшінші топ детальді ақпараттарды анықтады ма? Сұрақтарға жауап бере алдық па жаңа? Жақсы. Онда біз мына тапсырманы өзіміз тиянақты орындадық деді. Енді мен сіздерге айта кетейінші, жақсы жарайды. Мәтінді түсінгеніміз анықталды. Бірақ дегенмен де топтық жұмыс болғаннан кейін топтаса отырып жұмыс жасау керек еді. Келесі тапсырмада топтық жұмыс десе, яғни топпен жұмыс жасауымыз керек. Жақсы ма? Енді тапсырма әр топтан осы тапсырманы тақтаға шығып орындаңыздар. енді қараңыздар. Жақсы жарайды. Кемшілік жіберіп алған екенбіз. Оны мына сіздердің Күнделікті аты жөндерді жазуды ұмытпаңыздар. Бірінші тапсырмада қандай қосымша ақпарат, қай жерден қате жіберіп алдық? Бірінші тапсырмаға жазып кетіңіздер. Енді аламын, яғни қандай маған білім қажет дегенді. жаза қойыңыздар. Жаз қойыңыздар. Бірінші тапсырмада. Жақсы. Енді келесі екінші тапсырмаға кетті. Балалар. Түсінді ма? Екінші. Жаңағы топтық жұмыстар жіберіп алған Кемшілікті каждый топтық жұмыстар жіберіп алсаңыздар, онда кешіріңіздер. Мен шарапқа қоймасына. топтық жұмыстар алты топқа білесіз жұмыс жасайды. Екінші тапсырма ал енді. Тыңдаңыздар, мұқият. Мынандай екен. Су тіршілік көзі тақырыбы бойынша деректерді жинақтай отырып, графиктік мәтін диаграмма Кесте сызба құрастырады. Мына үшеуінің біреуін ғана пайдаланыңыздар. Кеңесіп алыңыздар да, осы үшеуінің біреуін пайдаланыңыздар. Құрастырасыздар. Дескриптор беріп тұр. су тіршілік көзі тақырыбына Қатысты ақпарат жинайды. Жиналған ақпараттарды топтастырады. Одан кейін графиктік жаңағы мәтінді құрастырады. Ал кеттік. 5 минут. 5 минут. Үшінші топта аяқталды ма? Жақсы. Так, ал енді онда екінші топ. Болды. Жақсы. Уақытта бұл аяқталды. Қуаныштымыз. Бірінші топ шыға қойыңыздар. Топ қайда? Топ 5 шығуға болады балалар. Не себепті бұны алдыңыздар? Қажет. Сусыз тіршілік бірігіп отырға жақсы. Қандай ақпараттар айта қойыңыздар? 20% кәсіпке бөлінеді, ал 68,7% мұздықтар және 10% тұрмыстық. 97-де 5% Tuzlu su ekeği. Өнеркәсіпке, тұрмыстыққа, мұздықтар, Ауыл шаруашылығы неше пайыз кетеді екен? 80%. Міне балалар. Енді кері байланыс беріп кетіңіздерші бірінші топқа. бірінші топ өте жақсы істеген, бірақ кішкене Ақпарат толығырақ болып кеткенде, жақсы жарайды, отыра қойыңыздар. Өйткені екінші топ екінші топ ал айта қойыңыздар. әлемде 100% судың 97% тұзды су. Міне, мәсіда.
7% ғана тұзды су екен, иә? Ал 3% тұщы су. Тұщы, Әлемде тек 3% тұзды су бар, ал 97% тұзды су. Тұзды су ішуге жарамсыз. Сол себепті суды үнемдеп қолдану керек. Судың да сұрауы бар. Су өзендерде және сырттарда көлдерде жер астында орналасқан. Жақсы. кері байланыс. Жақсы. Толығырақ Иә, судың бәрі жақсы, бірақ судың да сұрауы бар деп қосылады. Судың да сұрауы бар деген соң бізде. яғни ақпарат бар, бірақ ақпаратты бізде кім оқып берді, кім талдады? Ал бұл қандай жұмыс еді? Жұмыс еді, келешекте ол Жақсы, отыра алайық. Қазір келесі. Қандай сызбаны алдыңыздар сіздер? Вен диаграммасы жақсы жарайды. Сіздер тұзды мен тұщыны салыстырыпсыздар, иә? Маған айта қойыңыз. 3% тұщы жерде бар, су бар. Тұзды су ішуге жарамсыз. Жақсы. 97% тұзды су бар. Адамның денесі 60-70% су бар. Жақсы. Тұзды су ішуге жарамсыз болып келеді. Тұзды су ішермейді, иә? Өйткені денсаулыққа зиян етеді. Жақсы. Тұщы су ішуге жарамды. Тұщы су. денсаулыққа пайдалы жарамды. Жақсы. Кім кері байланыс береді? Сұлтан? Жақсы. Иә. Бірақ кішкене Иә, дискуссияға қарай Кетейікші, су тіршілік көз тақырыбына қатысты ақпарат жиналды ма? Неге? жиналды. Жиналған ақпарат топтастырылды ма? Жақсы. Енді ақпаратты график мәтін құрастырып па? Ақпарат берілді, иә? Бірақ толық Мәтін ретінде жазу керек. ұсынылмады. Жақсы жарайды, отыра өздеріңізде бір-бірлеріңізді бағалап отырыңыздар, өздеріңізді жазып отырыңыздар, тапсырмалардан алған. Мынаны міндетті түрде